Мемлекеттің материалдық байлығы сыртқа жөнелтілетін қазба байлықтардан, экспортқа шығарылатын өнімдерден, бюджетке салық түсімінен, сырттан тартылатын инвестициялардан құралатыны белгілі. Ендіше мемлекеттің байлығына ешқандай нұқсан келтірілмеуіне сол мемлекеттің өзі, халық, түрлі құзырлы органдар мүдделі болуы керек шығар. Себебі мемлекеттің байлығы ел жұрт үшін, әлем қауымдастығы алдындағы абырой бедел үшін керек емес пе? Өкінішке қарай елімізде мемлекеттің халықтың игілігіне жармасып, оны кемітуге атсалысу үрдісі бұрыннан бар нәрсе. Мысалы, негізгі кіріс саналатын салық түсімінің өзінде кемшілік көп деп жатады. Жыл сайын бюджетке триллиондаған теңге түспей қалады екен. Оның үстіне қаржы жымқыру мен жемқорлықтың салдарынан жыл сайын қыруар ақша шетелдерге асырылып жатады. Осындай себептермен мемлекеттің игілігінде болуы тиіс қаржы талан-тараж болғанның өзі еліміз үшін абырой емес. Егер байлыққа байлық қосылып жатса, мемлекеттің де жүзі жарқын болады. Қаржы керек болатын төтенше жағдай кезінде ақшаны еркін жұмсай алады. Армысыздар ағайын, бұл анығын айтсақ бағдарламасы. Жоғарғы аудиторлық палатаның мәліметіне сүйенсек, жыл сайын мемлекеттік бюджетке 3-4 триллион теңге салық түспей қалады. Ондағылардың пікірінше, осы уақытқа дейін бюджетті толықтыруға қатысты бүкіл резерв іске қосылмаған. Республикалық бюджет жылдан жылға ұлғайып келеді, бірақ қолда бар және салық органдары өндіріп алуы тиіс резерв заңнан тыс қалуда деп жатыр. Бюджетке жылда түспей қалатын 3-4 триллион теңге көлеңкелі экономиканың ауқымын көрсетсе керек. Мамандардың айтуынша, ондаған жылдар бойы есепке алынбаған және қолданылуын жалғастырып жатқан салықтық жеңілдіктер мен артықшылықтардың көлемі бағаланбаған. Жоғарғы аудиторлық палата 64 салықтық жеңілдікті ұлттық экономика министрлігі де, мемлекеттік кірістер комитеті де ескермегенін анықтапты. Ал мұндағы тек 4 жылдың бюджет шығыны шамамен 10 триллион теңгені құрайды екен. Биылғы қаңтар-сәуір айларында мемлекеттік бюджет кірісі 7,5 триллион теңгені құраған екен. Мемлекеттік бюджет кірістерінің басым бөлігі дәстүрлі түрде салықтық түсімдер болған. Түскен салық 6 триллион теңгені құраған. Жоғары аудиторлық палатадағылар шенеуніктер бюджет шығыстарын алға қойған стратегиялық мақсаттарға байланыстыруды үйренбегенін айтады. Осыдан барып, үлкен ресурстар ұлттық мақсаттарға қол жеткізуге ешқандай әсер етпейтін іс-шараларға шашылып жататын көрінеді. Жең ұшынан жалғасқан сыбайлас жемқорлықтың да мемлекет байлығына тигізіп жатқан зияны көп. Бірер апта бұрын парламент мәжілісі заңсыз алынған мүлікті мемлекет меншігіне қайтару туралы заңды қабылдады. Заңның негізгі мақсаты айқын. Заңның тілінде ол заңсыз алынған және алып қойылған мүлікті іздеуге, шығу тегін растауға және сақталуын, басқаруын, өткізуін, мемлекетке қайтарылуын қамтамасыз ету бойынша шаралар қабылдауға байланысты қоғамдық қатынастарды реттеу деп аталады. Жаңа заң қолды болған активтерді қайтару жөніндегі уәкілетті орган құрылды. Сондай қайтарылған активтерді жинақтау және әлеуметтік экономикалық жобаларды қаржыландыру үшін арнайы мемлекеттік қор мен басқарушы компанияны құруды көздейді. Мұндағы басты мақсат Қазақстан халқының әл-ауқатын көтеру. Мәжілістің заңнама және сот құқықтық реформа комитетінің қорытындысында атап өтілгендей, соңғы 25 жылда активтер Қазақстаннан заңсыз алынып әкетілген. Қорытындыда осылайша әртүрлі сарапшылардың есептеулері бойынша мемлекет қаржысын жымқыру, сыбайлас жемқорлық, жымқыру және салық төлеуден жалтару нәтижесінде шамамен 140-160 миллиард доллар шетелге шығарылды делінген. Осыдан тура бір жыл бұрын президент Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан азаматтарының шетелде заңсыз алып кеткен қаражатын қайтаратын ведомство аралық комиссия құру туралы жарлыққа қол қойған. Комиссия жұмысы барысында 760 миллиард теңгеден астам сомадағы мүлік мемлекет меншігіне қайтарылды. Сыртқа заңсыз кеткен капиталды қайтару үшін жақында құқық қорғау органдарына 453 миллиард теңгенің 204 материалы берілді. Оның ішінде қаржы мониторинг агенттігіне 441 миллиард теңгенің 9 материалы, ішкі істер министрлігіне 12 миллиард теңгенің 195 материалы берілді. Оның ішінде 56 тұлғаға қатысты қылмыстық іс қозғалған. Соның ішкі істер министрлігіне тиесілісі 50
адам, қаржы мониторинг агенттігіне тиесілісі 6 адам. Бұдан бөлек Еуропалық одақта, Түркияда және Біріккен Араб әмірліктерінде осы елдердің кедендік аумағына кіру кезінде қолма-қол шетел валютасын декларациялаған 340 жеке тұлға туралы ақпарат алу үшін сұраныстар жіберілді. Ақпарат 71 елдің 53 елінен алынды. 91,1 миллиард теңгесі бар 4,5 мың адам туралы ақпарат талданды. Заң бұзушылықтар анықталып, 11 жеке тұлғаға шара қолданылды. Нәтижесінде халықаралық салық салу бойынша ақпараттық салық бақылауын әкімшілендіру шеңберінде мемлекеттік кірістер органдары жалпы сомасы 13,3 миллиард теңгеге салықтарды есептеді. Бүгінде ұлттық компаниялардың қарызы көп, ал табысы аз деген баға берілді. Жоғарғы есеп палатасының төрайымы Наталья Годунованың айтуынша, мемлекет тарапынан ондаған жылдар бойы қолдау көрсетілуінің әсері болуы керек. Жаңа форматтағы ұлттық холдингтер экономиканың нақты секторын дамытуда флагман болуға қабілетті, ал олардың дивидендтік және қарыздық саясаты мемлекеттің қатаң бақылауында болуы керек дейді ол. Жалпы басқарушы холдингтердің қызметі ашық емес екені сөз болды. Халыққа ортақ игіліктерге қол сұғу мемлекеттің бәсекеге қабілеттілігін едәуір төмендететіні, қоғамда демократиялық қайта құруларды жүзеге асыруды тежейтіні, елдің халықаралық беделіне көлеңке түсіретіні белгілі. Әсіресе халықтың қоғамдағы демократиялық негізге, заң мен әділдікке деген сеніміне, түптеп келгенде билікке деген сеніміне кері әсер ететіні түсінікті. Мемлекеттік сатып алу, мемлекет қаржысын талан-тараж етіп ысырап қылу, жер телімін заңсыз беру, дүние мүлкін ақша капиталын салық декларациясынан, яғни мемлекеттен жасырып қалу сияқты мемлекет қалтасына қауіп төндіретін жатқылықтар әлі де баршылық екені жиі айтылады. Арнайы сіздер үшін анығын айтсақ бағдарламасы. Құрметті көрермендер, YouTube арнамызға жазылып, осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар.